Атырау облыстық балалар ауруханасындағы терапевт ана мен бала денсаулығын қорғау бөлмелері жаңартылды. Сондай-ақ мейірімді жүрек қоғамдық жобасы аясында науқастарға арналған жүрек лебізі бұрышы ашылды. Толығырақ бейнематериалда. Облыстық балалар ауруханасында көп жылдардан бері кішкентай балаларға көмек көрсетіліп келеді. Өткен жылы мұнда 7000-нан аса балаға ем-дом шаралары көрсетілген. Өздеріңіз көріп тұрғандай, жүрек жібітер лебіз деген жарымыз. Бұл жардың себебі больницадан кетіп отырған ата-аналар болсын, не болса балалар болсын, өздерінің жүрек жібітер лебіздерін бір хат түрінде жазып, қыстырып қоятын бір сондай жар болса деп рахметін білдіргендей. Сондай-ақ еріктілер оңалтудың ажырамас бөлігі болып табылатын кәсіптік терапия кабинетін жабдықтады. Жас белсенділердің айтуынша, бұл жерде балаларға арналған асүй жабдықтары мен ойыншықтар бар. Мұның бәрі баланың тәуелсіз болуына бағытталған. Сондай-ақ еріктілер қаражатына ана мен бала бөлмесі жабдықталды. Қайырымдылық қорының жетекшілігімен жүрген Ербол Файзоллаевич барлық команда мүшелеріне аурухана әкімшілігі атынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл эрготерапия кабинеті, бұл кабинеттің жасақталуы заманауи үлгіде, яғни балаларды, соның ішінде осы оңалту орталығы бөлімінің ерекше балаларын өмір тіршілігіне бейімдеу мақсатында заманауи құрал жабдықтармен жасақталған. Бұның ішінде жаңа қауіптілігі төмен жабдықтар. Бұл жерде балалардың барлығы қол моторикасы бойынша жұмыс жасайды. Сонымен бірге біздерде консультативті диагностикалық бөлімде ана мен бала бөлмесі ашылды. Бұл біздің аурухана бойынша ең үлкен жаңағы қатарда тұрған жұмыстың бірі еді. Ол да бүгінгі күні тапсырылып, үлкен алғысқа ие болып жатырсыздар. Еріктілердің айтуынша, кабинеттерді жаңарту үшін және тілек бұрышын құруға қазақстандықтар қаражат жинаған. Қатысқан әр адам мүмкіндігінше көмектесті. Еріктілер тіпті қаражат жинау үшін қайырымдылық концертін ұйымдастырған. Ақмарал Бесембаева, Айымгүл Хайруллина, Тілек Абылғұмаров, жаңалық қызметі.